Білім мен денсаулық саласындағы қызмет сапасы жоғары болу тиіс. Бұл елбасының тапсырмасы. Тұңғыш президенттің пәрмені Шымкентті қалай жүзеге асып жатыр. Осы мақсатта үкімет басшысының орынбасары Гүлшара Әбдіқалықова бастаған үкіметтік топ мүшелері Шымкентке келді. Жұмыс тобы іссапардың екінші күні кәсіпкерлер мен Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенттерімен кездесті. Вице-премьер бастаған делегация Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне барды. Онда студенттердің авторлығымен жүзеге асқан жобалардың көрмесін тамашалады. Оқу орнының ректоры жастар жылы аясында атқарылатын шаралардың барысын таныстырды. 75 жылдық тарихы бар университет әлемдік рейтингке енген, білім стандартына сай келеді. Оған осында білім алатын дарынды студенттердің жетістігі дәлел. Соның бірі таеквондошы Нұрайша Садық. Ұлыбританияның Брайтон қаласында өткен әлем чемпионатында алтын медальға қол жеткіздім. Кореяның Инчон қаласында өткен Азия чемпионатында бірінші-екінші орындарды жеңіп алдым. Өзбекстанның Ферғана қаласында өткен Азия чемпионатында бірінші және үшінші орындарды жеңіп алдым. Қазақстанның бес дүркін чемпионымын. Жасалып жатқан жағдайларға елбасымызға алғысымызды айтамыз. Биылдан бастап әлеуметтік санаттағы азаматтарға, олардың балаларына мемлекеттік қолдаудың саны да сапасы да артатын болады. Әсіресе білім саласында жаңашылдықтар көп. Мәселен, 2019 жылы мемлекеттік грант саны 20 мыңға артып отыр. Жетім балаларға, жарым жан балаларға, мынау Ұлы Отан соғысына теңестірілген азаматтарға, ауыл жастарына сияқты, содан кейін мынау қазақ диаспорасына шетелде жүрген біздің бауырластарымызға да біздің мемлекетімізде квоталар берілген, жоғарғы оқу орындарында білім ала алады. Ұлттық бірыңғай тестілеудің өзінде 4 рет тапсыруына болады. Бұл тапсырған адамдар мынау ақылы оқу орындарына қатыса алатын, өздеріңіз білесіздер. Елбасының әлеуметтік қамқорлық атты жаңа бағдарламасы әзірленді. Осы бағдарламаға негізделген жол картасы арқылы еліміздің көп балалы толық емес мүгедек баласы бар отбасылары банк арқылы ең төменгі 2-3% үстемақымен баспаналы болады. Мұнан бөлек ірі кәсіпорын басшылары да қарамағында жұмыс істейтін қызметкерлеріне алғашқы жарнаның төлеуіне, сондай ақ үй алып беруіне атсалысатын болады. Мұны кәсіпкерлермен арнайы кездескен Гүлшара Наушағызы мәлімдеді. Осы алдағы 3 жылдың ішінде осы бағдарламаға ғана 2-3 триллион теңге қаржы жұмсалмақ. Бұл енді басты бағыттары, біріншіден аз қамтылған отбасыларына көмектесу, әлеуметтік көмек көрсету, ең төменгі жалақыны көбейту, екінші бағыт баспана мәселесі, медициналық білім, денсаулықтағы көрсететін қызметтің сапасын арттыру, үшінші өңірлерді дамыту мәселелері болып табылады. Белгілі меценат Қайрат Молдасейітов былтыр отауыстыру компаниясы тарапынан денсаулығында кінәраты бар балаларға арнайы оңалту орталығын салып берген. Мұнан өзге өз қарамағындағы әлеуметтік санаттағы қызметкерлеріне үнемі жағдай жасайтынын айтты. Өзіміздің қазір мекемеде 765-тей адам жұмыс істейді. Оның ішінде 72 бар көп балалы ана, 15 мүгедек бар. Осы биылғы жылдың өзінде біз 35 адам өзіміздің қызметкерлер пәтермен қолдау көрсеттік. Онда өздеріңіз айтқандай первоначальный взнос дейміз. Үйдің бағасын арзандатып, осындай ол биыл ғана істеген нәрсе, оған дейін істеп келе жатқан жұмыстарымыз көп. Айта берсек, біздегі орташа жалақы 143 мың теңге. Ал ең төменгі жалақы 68 мың теңге. Гүлшара Әбдіқалықова елбасының тапсырмасын негізге ала отырып, қоғамда амалсыздыққа жол бермеу керектігін айтты. Бизнес қауымдастықтары мен кәсіпкерлерге, тұрмысы төмен отбасыларына барынша көмек көрсетіп, олардың түйткілді мәселелерін дер кезінде шешуге шақырды. Райбыға Бақытжанқызы, Талғат Елеубеков, Гүлмаржан Молдадос, Тұран Ньюс.